Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дезгінде Алмас Байдрахман. Биылғы жылдың соңына дейін Қостанай облысында нұрлы жер бағдарламасы аясында 4000 пәтер салынуы тиіс. Биыл Қонай шағын ауданда инженерлік желілердің құрылысын аяқтайды. Тобыл қаласының жаңа шағын аудандары мен Мичурин ауылында коммуникацияларды тарту жұмыстары басталды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша облыстың 5 ауданында халықты отбасы банкінде несиелендіру мәселесі де қарастырылуда. Ол жерде құрылыс жобалары әзірленіп қойған, ал өңір тұрғындарының бастапқы жинақтары да бар. Алдағы бейне материалда. Биыл нұрлы жер бағдарламасын жүзеге асырудың арқасында 449 мың шаршы метр тұрғын үй, 4 мың пәтер салынады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 18%-ға жоғары. Бұл санға жеке тұрғын үй құрылысы, коммерциялық, несиелік және сатып алу құқығы жоқ жалға берілетін тұрғын үйлер кіреді. Ағымдағы жылдың 10 айының қорытындысы бойынша 387,2 мың шаршы метр тұрғын үй салынып, пайдалануға берілді. Бұл 2020 жылдың деңгейіне 125,2%-ға өсті. Өңірлер бойынша біздің облыс тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткіші бойынша 3-ші орында. Тұрғын үйлердің ең көп көлемі Қостанай қаласында пайдалануға берілді. Олардың үлесіне тұрғын үйдің 68%-ы тиесілі. Сондай-ақ Қостанай ауданында 11% салынған дейді. Қостанай облыстық әкімдігінің құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Берік Таңжарықов. Жыл соңына дейін 18%-дық өсуді қамтамасыз ету үшін қараша және желтоқсан айларында 69 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілуі тиіс. Облыс әкімі бұл тапсырманы ерекше бақылауға алып, енді болашаққа бағдар мен жұмыс істеуді тапсырды. Біз тек 2022 жылға ғана емес, алдағы 23-24 жылға да резерв жасауымыз керек. Қазірдің өзінде біз салатын негізгі аудан бойынша анықталған. Бұл міндетті түрде ол жерге саламыз деген сөз емес. Негізінен сол учаскелер біз анықтаған шағын аудандар, Береке шағын ауданы, облыс орталығы, Қонай, бірінші кезең және екінші кезең келесі жылы бізде саламыз. Жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеуді бастаймыз және инженерлік инфрақұрылымды алып келеміз, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Тұрғын үй саясатын жүзеге асыруға биыл бюджеттен қомақты сома, шамамен 19 миллиард теңге бөлінді. Оның 10 миллиардтан сәл астамы инженерлік коммуникациялар құрылысына бөлінген. Биыл оларды Қонай шағын ауданына 2022 жылы, Береке ықшам ауданына әкелу жұмыстары аяқталады. Сонымен қатар биылғы жылы Тобыл қаласының жаңа шағын аудандары Астана ықшам ауданы мен Қостанай облысындағы Мичуринское ауылының, Бәйтерек ықшам ауданына кәрі және су құбыры сияқты желілердің инфрақұрылымын тарту жұмыстары басталды. Сондай-ақ электрмен жабдықтау, жылумен қамту, қазандық және сорғы станциялары желілеріне жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Бұл жобалар жыл соңына дейін сараптамаға жүктелді. Оларды қабылдау жоспарлануда, дейді Қостанай облыстық әкімдігінің құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Берік Таңжарықов. Облыстың 5 өңірінде Қарабалық, Меңдіқара, Ұзынкөл, Федоров және Бейімбет Майлин ауданында жалпы ауданы 7000 шаршы метрге жуық тұрғын үй құрылысының жобалары әзірленді. Осы 5 ауданда отбасы банкі салымшыларында 2,7 миллиард теңге жинақталған. Осы орайда облыс әкімі аудандарда тұрғын үй салу қажет жеттігін атап өтті. Ал жақын арада нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында отбасы банкі арқылы халықты несиелендіру мүмкіндігі мәселесі қарастырылмақ. Тұрғын үй қолжетімділігін арттыруға 7-20-25 ипотекалық несиелену бағдарламасы да септігін тигізуде. Биылғы жылы 527 өтінім мақұлданды. ТМД елдері арасындағы зейнетақы мен қамсыздандыру туралы қолданыстағы келісімге өзгерістер қажет. Қазір ресми деректерге сәйкес, екі штатта бірден зейнетақы алатын қос зейнеткерлер деп аталатындардың пайда болуы үшін олқылықтар бар. Проактивті төлемдерді енгізу жағдайды өзгертуі мүмкін. Толығырақ алдағы бейне материалда. Ресми деректерге сүйенсе, Қазақстанда екі еселенген зейнеткерлерге қойылатын талаптардың саны мен көлемі күн сайын артып келеді. Айыппұлдың орташа мөлшері 6 миллион теңгеге жетеді. Зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңға сәйкес Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын азаматтардың, шетелдіктердің және азаматтығы жоқ адамдардың зейнетақы алуға құқығы бар. Осыған ұқсас норма ТМД-ға қатысушы мемлекеттер азаматтарының зейнетақы мен қамсыздандыру саласындағы құқықтарына кепілдік беру туралы келісімге қатысушы мемлекеттердің заңнамасында да әрекет етеді. Дәл осы құжат төлемдерді тоқтату тәртібін реттейді. Алайда бұл болмауда ұзақ уақыт бойы адамдар Қазақстан Республикасында басқа мемлекеттің аумағында тұрып жатқан, немесе тіпті басқа азаматтық алған кезде де зейнетақы төлемдерін алуды жалғастыруда. Бұл ретте зейнетақыны олар жаңа тұрғылықты жері бойынша рәсімдейді. Мәселе мынада: зейнетақы төлеу қызметін банктер клиенттердің карточкалық шоттарына проактивті түрде жүргізеді. Келісімге қатысушы мемлекеттерге тұрақты тұруға кеткен және зейнетақы тағайындауға өтініш берген кезде алушылар кету, азаматтық ауыстыру
туралы зейнетақы заңнамасының сақталуын, бақылау жөніндегі уәкілетті органға және банктерге хабарламайды, және зейнетақы төлемдерін тоқтату туралы өтініш жасамайды дейді. Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Екатерина Смышляева. Мәжіліс депутатының айтуынша, бұл мәселені жедел шешу керек. Министрліктің қарт адамдарға қатысты сотқа жүгінуі тіпті зейнеткерлердің заңнаманы бұзып, мемлекетке елеулі беделіне нұқсан келтіретін. Ал бюджет қаражатының іс жүзінде өтелмейтін шығын көлемінің өсуін ескере отырып, адал зейнеткерлерге қатысты әлеуметтік әділеттілік қағидаттарын бұзады. Проактивті төлемдерді енгізу кезінде адам кеткен кезде олардың белсенді түрде тоқтатылуын қамтамасыз ету дұрыс болар еді. Бірақ бұл көші-қон және шекара қызметі мен зейнетақы төлемдерінің әкімшісі арасында жүйелі ведомствоаралық өзара іс-қимылды талап етеді. Азаматтың елге келгеннен кейін халықаралық шартта зейнетақы алуын ресімдегені туралы хабарлама бөлігінде өзара әрекеттестік көзделмеген. Мұндай кері байланыс басқа мемлекетте төлемдерді уақытылы тоқтату үшін жеткілікті болар еді, дейді Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Екатерина Смышляева. Зейнетақымен қамсыздандыру туралы қазіргі келісім Екатерина Смышляеваның айтуынша 1992 жылы қабылданған. Ол кезде мұндай норманы енгізу техникалық жағынан қиын болған. Бірақ бүгінде жаһандық цифрландыру мен автоматтандыру жағдайында бұл мәселе шұғыл шешімді қажет етеді. Қостанайдағы балабақшада әйелінің өміріне қастандық жасады деп сотталған ер адам тағы да сотқа берілді. 44 жастағы Әнуарбек Төребаев 9 жыл жазасын қатаң режимдегі колонияда өтеп жатыр. Бірақ оған 7,5 жыл бұрын жасалған кісі өлтірген үшін тағы да айып тағылды. Бұл қылмыстың болжамды мән-жайлары Қостанай облысының қылмыстық істер жөніндегі арнайы сотында өткен алдын ала сот отырысында айтылды. 44 жастағы Әнуарбек Төребаев 1,5 жылдан бері аса ауыр қылмыс жасаған үшін жазасын өтеп жатқан Қостанай 161-2 колониясынан облыстық қылмыстық істер жөніндегі арнайы сотқа жеткізілді. Естеріңізге сала кетейік, ол өзінің серіктесі, ұлының анасының өміріне қастандық жасаған үшін жаза ретінде 9 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Бұл қылмыс 2019 жылдың 17 қыркүйегінде Қостанайдың Амангелді ауылында балабақша аумағында жасалған. Содан түске таман орташа дәрежедегі алкогольдік масаң күйде болған ол кәдімгі әйелмен қарым-қатынасын білуге шешім қабылдады. Малшы болу жұмыс деген, сондықтан оның айтуынша жанында үнемі пышақ болған. Төребаев әйел жұмыс істейтін балабақшаға барған. Балалардың ойын бөлмесінде бір сағат ұйықтап жатқанда туындаған жанжал кезінде оны ұрып-соғып пышақпен басынан, кеудесіне, асқазанына, мойнына, иығына, қолдарынан 20-дан астам соққы жасаған. 32 жастағы әйел көптеген жарақаттар мен қабырғалары сынғанына қарамастан аман қалды, бірақ мүгедек болып қалды. Енді Төребаев тағы бір қылмыс жасады деп айыпталып отыр. Төребаев 2014 жылғы 17 қаңтарда сағат 01:30 шамасында алкогольдік масаң күйде Федоров ауданы Копиченко ауылы Зеленая көшесі 1-ші мекен жайындағы үйдің ауласында бола отырып, арақ ішкеннен кейін туындаған жанжал кезінде алкогольдік ішімдік ішіп, бұрын танысы Сейітовпен жеке араздық қарым-қатынаста бола отырып, Сейітовтің басы мен денесіне жұдырықпен және аяқпен бірнеше рет соққы жасаған, дейді мемлекеттік айыптаушы Серік Нұрғазинов. Айыптауда айтылғандай, Сейітов сол жерде қайтыс болды. Таңертең денесін көрпемен кілемнен орап алған Төребаев оны үйінің қорасының артына қар құрсауында көмген. Көктемде қар ери бастағанда оралған мәйітті кірпіш қабырға мен моншаның қосалқы ғимаратына көшірді. Бұл жерде мәйіт тағы бір ай жатты. 2014 жылдың мамыр айының басында Төребаев Сейітовтің мәйітін атар басына тиеп, үйден шамамен 700-800 метр қашықтықта Копиченко ауылының арғы жағындағы жерге апарып, Сейітовтің мәйітін бұрынғы үйдегі қоқыс шұңқырына лақтырып жіберген, дейді мемлекеттік айыптаушы Серік Нұрғазинов. Сотталушы әйелін өлтіруге оқталу үстіндегідей Сейітовті өлтіргісі келмейтінін олардың жайғана төбелескен мәлімдейді. Бұл іс бойынша негізгі сот процестері 26 қарашаға белгіленген. Әрі қарай жалғастырамыз. Қостанай облысының тұрғындарынан сұр майнерлер туралы хабарлауды сұрайды. Сарапшылардың пікірінше, криптовалютаны сатумен айналысатын адамдары электр желісіне жоғары жүктемені жасайды және бұл желілердегі апаттардың өсуіне әкеледі. Қыркүйек айында Қытай криптовалюта операцияларына шектеу қойғаннан кейін Қазақстан майнинг фермалары жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай көбейе бастады. Бір ғана Қостанай облысында осындай 17 шаруашылық тіркеуге құжат тапсырғаны. Толығырақ әріптесім айтып береді. Қазақстан криптовалюта өндіру бойынша әлемде 2-ші орынға шықты. Бұған дейін Қытай көшбасшы болып саналса, қыркүйекте бұл елде онымен транзакцияларға шектеулер енгізілгеннен кейін майнинг шаруашылықтарының бір бөлігі Қазақстанға көшті. Оның үстіне біздің елде электр қуатының тарифтері салыстырмалы түрде төмен. Сонымен қатар көптеген криптофирмалар заңсыз болып табылады. Кекок акционерлік қоғамдастығының деректері бойынша 2021 жылдың 10 айында Қазақстанда электр энергиясын тұтыну өсті. Солтүстік облыстарда 5,7% өсім байқалады. Сонымен қатар
жылдар еліміздің энергетикалық жүйесіне түсетін мұндай үлкен жүктеме электр қуатының жиі үзіліп, апаттардың орын алуына алып келді. Бұл әдетте ISIC деп аталады, өйткені олар ақпаратты оқиды, олар желіге қосылған, олар кілттерді оқиды. Содан кейін осының арқасында пайда табады. Неліктен оларға көп электр энергиясы қажет, бұл қуатқа байланысты. Жазда кондиционер қажет, қыста жылу керек дейді. Қостанай облысы бойынша атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау департаментінің басшысы Тимур Алдабергенов. Егер біз арнайы терминдерден бас тартсақ, онда майнинг, бұл криптовалюта, негізінен биткоиндер шығару. Олардың иелері виртуалды төлем жүйесін басқару және ақпарат жинау үшін компьютер мүмкіндіктерін қажет етеді. Процеске неғұрлым көп майнерлер мен компьютерлік ресурстар тартылса, жүйе соғұрлым сенімді және тұрақты болады. Қостанай облысында майнинг тіркеуге 17 өкіл құжат тапсырған. Оның үстіне екеуінің қуаты 15 мегаватт. Бұл айтпақшы, бір облыс орталығын жарықтандыруға жеткілікті. Олардың көпшілігі Қостанай қаласының маңында тіркелуді сұрайды, бірақ тізімде жітіқара да бар. Криптофирмаларды электр желілеріне қосу процесін реттеу үшін қазір шұғыл өзгерістер енгізілді. Енді ережеге сәйкес қуаттылық өзгертілді. Одан жоғары техникалық шарттарды КЕГОКпен келісу қажет. 10 мегаватт болды, қазір 5. Тым көп болса, олар салса да ақша салады, пайда тапса да салық төлемейді. Бұл желідегі жүктемеге тола. Қостанай облысында әзірге ондай жоқ, бірақ оңтүстікте ірі майнинг фирмаларын ажыратулар бар дейді. Қостанай облысы бойынша атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау департаментінің басшысы Тимур Алдабергенов. Жағдай бақылаудан шығып кетпес үшін Қостанай облысының тұрғындарынан заңсыз кеншілерді атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау департаментіне хабарлауды сұрайды. Қазірдің өзінде департамент өндірістік нысандарды өз пайдасына пайдаланып жатқан сұр кеншілерді анықтау жұмыстарын бастады. Мысалы, басқарманың жұмысы туралы ешқандай ақпарат болмаған осындай сұр шаруашылықтың бірі қазірдің өзінде анықталды. Тобыл өзенінде алғашқы мұз қалыптаса бастады. Ол өте жұқа және төзімді емес. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қостанайлықтарды қырағы болып, қайғылы оқиғаға айналуы мүмкін қауіпті есте сақтауды сұрайды. Балалар мен қысқы балық аулау әуесқойлары тәуекел тобына кіреді. Қостанайдың су айдындарында алғашқы мұз пайда бола бастады, бірақ тұрақты аяздың басталуына дейін мұз күшті емес, адамның салмағын көтермейді. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері балықшылармен, балалармен әңгімелесуге кіріседі. Қайғылы оқиғаларды болдырмау үшін бірнеше ережелерді есте сақтау керек. Мұздату кезеңі үшін 5 сантиметрден асатын мұз қауіпсіз болып саналады. Мұзға жақсырақ кеудеше киіп шығатын балықшылар мен демалушылар бар. Ағыстар болғандықтан ол жерде мұз жұқа. Қауіпсіз орналасқан жерді анықтау маңызды. Сондай-ақ мұздату кезеңінде балықшыларға кеңес беріледі. Олар сыртқа шықпай, бірінші мұзға шыққан ұнатады. Мұз қатқанша күтіңіз дейді. Бас құтқарушы Вадим Бат. Тұрақты мұз тек минус 15 температурада түзіледі. Бұл уақытта мұздың қалыңдығы 3-7 сантиметрге дейін жетеді. Бірақ қатып қалған су қоймасына сенімді шығу үшін құтқарушылар қатты аязды күтуді ұсынады. Мұз ағысы қатты, қамыс өсетін жерлерде нәзік болады. Мұздың жекелеген учаскелерінде топ болып жиналу ұсынылмайды. Бір-бірінен 5-6 метр қашықтықты сақтау маңызды. Мұздың күшін соққымен тексеруде қауіпті. Бұл үшін таяқ жақсырақ. Қостанай қаласының төтенше жағдайлар департаментімен күн сайын профилактикалық іс-шаралар жүргізілуде. Атап айтқанда, жұқа мұз белгілерін ұнатамыз, балықшылармен жазнамалар ұсыну арқылы алдын алу шараларын жүргіземіз. Осы тақырып бойынша мектептерде ашық сабақтар өткіземіз. Бүгінгі таңда мектептерде 7 сабақ өткізілді. Сондай-ақ балық аулау өнімдерін сататын дүкендерде де алдын алу шараларын жүргіземіз, дейді Қостанай қалалық төтенше жағдайлар басқармасы басшысының орынбасары Аслан Махмутов. Егер сіз мұз астына құлап бара жатқан адамды көрсеңіз және жақын жерде құтқарушылар болмаса, біреуден немесе үшеуден көмек көрсеткен дұрыс. Оған жету үшін жүгіру қауіпсіз болады. Мұндай жағдайларда бұтақтар, тақталар, шар және тіпті суға батып бара жатқан адам ұстай алатын күрте де пайдалы болады. Қалалық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері қостанайлықтарды қырағы болып, балалардың су айдындарына баруына жол бермеуді сұрайды. Қостанай облысы әкімдігі білім басқармасының бастамасымен Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында облысымызда 6-10 сынып оқушылары арасында «Тұлпар мініп туалған» атты жыр байқауы өтті. Сайысқа облысымыздың түкпір-түкпірінен 20 оқушы қатысып өз өнерлерін көрсетті. Толығырақ әріптесім тарқатады. Өткен аптада Қостанай қаласында балалар шығармашылығы мектебінде ерейдік әпісін жатқа айтудан облыстық байқау өтті. Ұлы даланың жеті қыры атты елбасы мақаласын негізге алған іс-шараның мақсаты қазақтың ұмыт қалып бара жатқан көне жырларын қайта жандандырып өскелең ұрпақ жадында қалдыру. Байқауға іріктеу кезеңінен өткен 20 оқушы бір-бірімен сынға түсті. Біздің Торғайда осы ерейдік атты байқауда бірінші орын алып осы облысқа келіп отырмын. Енді басқаларға да сәттілік тілеймін, өзіме жеңіс тілеймін. Бұл байқау өңірімізде қатарынан екінші рет өтуде. Жүзден жүйріктерді сынға салу барысында әділ қазылар алқасының мүшесі оқушылардың бойынан қандай қабілеттер болу керектігіне де тоқталды.
Шығарманың мазмын толық білумен қатар мәнерлеп оқу, әдемі сөйлеуге, әсерлі сөйлеуге, сол жаңағы айта отырып эмоциясын білдіріп, әртістік қабілетін тантуға, сөз шеберлігін, сөздің мағынасын дұрыс түсініп, соны халыққа жеткізе білу. Әділ қазылар алқасы ретінде сол жырды жаңағы келген жерден тоқтатып қойып, сол жырдың аяғына дейін соны білем екен, эпосты толық меңгердім екен. Және ол эпостың мағынасын түсініп, оны ары қарай жеткізе алу қабілеті қаншалықты дәрежеде деген сияқты мәселелерді біз оқушылардың бойынан танып жатырмыз. Қазіргі таңдағы келіп жатқан оқушылардың бойындағы қабілетті көріп, олар әдемі нәшіне келтіріп айтумен қатар, қазақы киіммен қазақы үлгіде сахнада шығып, соның барлығын үйлестіре алуы қазір біздің көңілімізден шығып жатыр. Сайыс барысында Едіге батыр жырын бір оқушы бастап, келесі оқушы тоқтаған жерден әрі қарай жалғастырып әкету керек. Осындай білім жарысында топты озған Жандос 250 мың теңгелік сертификатқа ие болды. Америка қамысты жалпы білім беретін мектебінің атынан келіп отырмыз Қамысты ауданынан. Бүгінгі сайыста тұлпар мініп ту алған сайысында 7-ші сынып оқушысы Касаев Жандос 3-ші орын алып отыр. Мен өте қуаныштымын. Рахметімді апайыма және ата-аналарыма білдіремін. Үш кезеңнен сүрінбей байқаудың бас жүлдесіне тігілген 600 мың теңгені иеленген Нұрсила байқауға тынбай 2 ай дайындалғанын да жасырмады. Рудне қаласы Бейімбет Майлин атындағы 7-ші мектеп гимназиясының 10-ші сынып оқушысымын. Әуелі осы жеңісті бұйыртқан Аллаға, одан кейін осы сайысқа дайындаған Қымбат Бірманова ұстазыма алғысымды білдіремін. Және де бұл жеңісім өзімнің шоқтығы биік жеңістерімнің бірі. Осындай халық эпостарын жаттап, жадында сақтап, кейінге жеткізушілер барда қазақ жырлары өлмек емес. Келер жылда сайыскерлердің артатынына да үмітіміз зор. Оспан Кәкімжанов, Алексей Кудрявцев, Ақбота Дүйсенбай. Жаңалықтар. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар әлегі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.